Ақмола облысының 5 аумағында атап айтқанда Степногорск қаласы, Біржансал, Ақкөл, Ерементау және Егіндікөл аудандарында жағдай тұрақталды. Мұны Ақмола облысы әкімдігі жұмылдыру дайындығы бөлімінің басшысы айтты. Марат Оспановтың сөзінше тасқынға қарсы жедел шаралар қабылданып, аймақтың 25 елді мекенін су басуға жол берілмеді. 5 мыңнан астам тұрғын мен 18 мыңнан аса мал уақытылы эвакуацияланды. Всего в борьбе с палками задействовано. Су тасқынына қарсы жұмыстарға 2,5 мың маман тартылды. Мыңнан астам техника, мотопомпа және жүзу құралдары бар. Абаттан қорғау үшін елді мекендер ұзындығы 32 шақырым бөгетпен қоршалды.